жомарттықта шек болушы ма еді. Бір қызық айтып берейін. 1969 жылы КСРО-ның басшысы Леонид Брежнев Алматыдан ерекше үлгідегі зәулім үй тұрғызады. Мұндай архитектурамен салынған Кеңес одағы тұсында екі ақ үй болған. Біреуі Мәскеуде, екіншісі осы. Қызығы, Алматыдағы 9 пәтерлі тұрғын үй кешенін Брежнев толықтай Қонаевтың жеке меншігіне береді. Бірақ сараңдықтан сараң демекен бір пәтерін ғана өзіне алып, қалғанын қызметтестер мен елге еңбегі сіңген азаматтарға берген. Сыпайылық кішіліктен ғана емес, кісіліктен де туады. Дінмұхамед Қонаев. Ол кісі кітап оқуды күнделікті әдетіне айналдырған. Жұмыс күндері 150-200 бет парақтаса, демалыста тұтас кітапты тауысқан. Мына сөрелерде 5000-ға жуық кітап тұр. Бұл бүгінде музейге айналған Димаштың өз үйі. Біз 30 жыл ел басқарған Тау тұлғаның жәдігерлерін іздеп келдік. Бұл музей 2002 жылы 12 қаңтарда Дінмұхамед Ахметұлы Қонаевтың 90 жылдық мерейтойының құрметіне салтанатты түрде ашылды. Ал тұрғын үй 100 жылдығы қарсаңында мемориалды музей пәтері ретінде құнды жәдігерлер туралы сыр шертетін ғимаратқа айналды. Пәтердің нарықтағы бағасы сол кезде 184 миллион 405 мың 215 теңгеге бағаланды. Мемориалдық музей пәтері Дінмұхамед Ахметұлының жеке кабинеті мен кітапханасы, қонақ, ас үй, жатын және жарының істігетін бөлмелерінен тұрады. Жеке кабинетінде сирек кездесетін кітаптар қоры сақталған. Музей экспонаттарының құны 66 миллион 150 мың теңге. Көлемі 233 шаршы метрді құрайтын бұл пәтерде Дінмұхамед Ахметұлы Қонаев 24 жыл тұрды. Бөлмелердің сәнін аша түскен перделерді жары Зухра Шәріпқызының өзі тіккен. Әсем жіптермен көмкерілген жастықтар да сол кісінің төл туындылары. 50 жыл 6 ай 2 күн отасқан жұбайы өмірден өткен соң, Димаш Зухраның көзіндей көріңдер деп тіккен жастықтарының көбін туған туыстарына таратып берген. Ал музейдегі ыдыстардың саны 1200. Олардың ішінде көзге де көңілге де жылы ұшырайтыны көк хрусталь вазалар. жылы Дінмұхамед Ахметұлы мен Зухра Шәріпқызының үйленгендеріне 40 жыл толғанда сыйға келген. 70-ке келдің, секіріп 80-нен өт, 90-да тоқтама, 100-ге барғанда ақылдасамыз деді.
Димекеңнің халықаралық аренада абыройлы екені бесенеден белгілі. 1984 жылы Қонаев КСРО парламент делегациясымен Жапонияға барады. Сол сапарында электронды құралдар өндіретін завод басшылығы мына теледидар мен видеомагнитофонды тегін ұсынады. Алайда қашанда еңбекті ерекше бағалайтын Димаш Ахметұлы өз ақшасына сатып алады. Есесіне Жапон үкіметінің басшылары император әулетіне ғана тиесілі гейша қуыршағын сыйлыққа береді. Мұндай кәдесый екінің біріне бұйырмаған. Құндылығы сол, шеберлер бір қуыршақты 4 жыл жасайды екен. Panasonic теледидары Жапонияда жасалған. Ені 60, ұзындығы 67 сантиметр. Арнайы басқару құрылғысы бар. Қазірде қолдануға жарамды. Мың 1823 жылы неміс химигі Иоганн Вольфганг газбен жанатын оттықты ойлап табады. Ол қаншалықты қауіпті болса да 60 жыл бойы үздіксіз шығады. Уақыт жылжыған сайын сапасы да жақсара береді. Бүгінде жанармаймен жанатын тіпті электронды оттық түрлері де бар. Осындай тас шақпақ жинау Дінмұхамед Қонаевтың сүйікті істерінің бірі еді. Басым көпшілігі сыйға келген. Мәселен, шөккен түйенің бейнесіндегі оттықты Мысыр президенті Гамаль Абден Насер. Ал мынаны Ұлыбритания премьер-министрі Энтони Иден сыйлаған. Мұнда ұзын саны 467 оттық бар. Қонаевтың үйіне қонаққа келгенде Леонид Ильич Брежнев сыйға берген оттық. Алматы 1970 жыл. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының конференциясында Эдвард тарту еткен. Алматы 1978 жыл. Дінмұхамед Ахметұлы Қонаевтың соңғы дипломатиялық сапарында Жапония премьер-министрі Ясухиро Накасоне сыйлаған. Токио 1984 жыл. Гранд-Прикс автокөлігін Қонаевқа 1992 жылы жас бизнесмендер Мұқан және Мұхтар Аухадиевтер сыйға тартқан. Аталған жәдігерді мұражайға Қонаевтың туыстары тапсырды. Бұл Ахметұлының жалғыз жеке автокөлігі. Бұл марка ақш тұрғындарының барлық деңгейін жаулап, тұтынушының әлеуметтік жағдайына байланысты әр санатқа тиесілі көлік ұсынған General Motors концернінің құрамында болды. Көлік шығаратын Pontiac америкалық автокөлік компаниясы 1926 жылы тіркелген. Алайда Pontiac'тың тарихы бұдан да ертерек басталған еді. Дінмұхамед Қонаев 1912 жылы Алматы қаласында саудагер етікші Меңліахмет Жұмабайұлының отбасында дүниеге келген. Анасы Зәуре Байырқызы 11 құрсақ көтерген жан.
еркек кіндік екеу, үлкені Димаш болса, кенже ұлы Асқар Қонаев еді. Екеуі де ғалым, академик болды. Көз ашық көкірегі ояу Меңліахмет балаларының болашағы үшін бар жағдайды жасады. Ал мына заттар әкесінен қалған ең құнды жәдігер. Тегіне тартып тумаса, Димаш бола ма? Әкесі Меңліахмет арнайы білімі болмаса да, орысша, қазақша сауатты адам болған. Жібек жолы көшесінде орналасқан көп жылдық тарихы бар Қызылтаң маталар сауда үйінде Ысқақ Ғабдуалиев деген татар көпесінің қол астында 14 жасынан бастап жұмыс істеген. Меңліахмет Жұмабайұлының өмірінің соңғы жылдары туралы төте жазумен жазылған қолжазбасы сақталған. Дінмұхамед Ахметұлы Қонаевтың әкесі 1976 жылы 89 жасында қайтыс болған. Осы тұста мына жайтқа назар аударайықшы. Дінмұхамед есімі аталса Ахметұлы дегенде естиміз. Құжат бойынша қалған бауырлар да солай. Тек інісі Асқар ғана Меңліахметұлы деп жазылған. Оның сыры мынада екен. Дінмұхамед Қонаевтың қарындасының естелігінен. Ағам шахтада қызмет еткенде қол астындағы жұмысшыларының көбі өзге ұлт өкілдері болған. Олардың Дінмұхамед Меңліахметович деп толық айтуға тілі келмегендіктен, әрі шахтада қысқа тез сөйлеу керек болғандықтан, Димаш өз есімін Димаш Ахметович деп ауыстырған. Мың 1931 жылы Димаш Ахметұлы Мәскеудегі түсті металл институтына түседі. Қазір бұл оқу орны Красноярск қаласында. 5 жыл бойы оқып, бала кезінен армандаған тау-кен инженер мамандығын алып шығады. Ал еңбек жолын 1937 жылы Балқаш мыс қорыту комбинатының Қоңырат руднигінде бастайды. Бұрғылау станогының машинисі болып жұмысқа кірген Димаш 2 жылдың ішінде сол кен орнының директоры болады. 1938 жылы 24 қарашада ең бірінші Балқаш мысы өндіріледі. Мынау соның көшірмесі. Түпнұсқасын бірден Мәскеуге алып кеткен екен. Осыдан кейін Дінмұхамед Қонаев үздік еңбек үшін медалімен марапатталады. Бұл қайраткердің өміріндегі тұңғыш әрі ең құнды марапаты. Үздік еңбегі үшін медалі. Шеңберінің диаметрі 32 мм. Орақтың өлшемі 21 мм. Балғаның көлемі 20 мм. Ыстыр сөзіндегі әріптер 3,5 мм. За трудовое отличие сөзіндегі әріптер 2 мм. Медаль 925 сынамалы күмістен жасалған. Бұл медаль 1938 жылы 27 желтоқсанда КСРО қарулы күштері президиумының жарлығымен бекітілді. Алғашқы марапат 1939 жылы 15 қаңтарда берілген. Жалпы 2.146.400 адам марапатталды. Жазушы Ильяс Есенберлиннің естелігінен: көрнекті адамдар өз елінің не бағына, не сорына туады деген ескі мақал бар. Димаш Ахметұлы болса, туған елінің бағына туған адам, және біздің әрқайсымыз үшін айрықша ыстық. Әсіресе ол өмірі қауіп пен қатерде жүрген адамдарға тіптен алабөтен жақын сияқты. Оның басты қасиеттері адам сүйгіштігінде, әділеттігінде, биік адамгершілігінде, нақтылығында, істі терең білуінде, өзгелерден ерекшелендіріп тұратын қасиет ғажайып даналығы болса керек. Ол өз ісі арқылы халқының шынайы сүйіспеншілігіне ие болды. Оның есімі өзін шексіз құрметтейтін ұрпақтарының жадында мәңгі қалды. Қонаевтың қоры бай кітапханасы туралы бәрі біледі. Тағы бір хоббиі оттықтардың түр-түрін жинау болғанын аңғардық. Ал назар ауған тағы бір дүние қару-жарақ коллекциясы. Дінмұхамед Ахметұлы қолы қалт етсе аңға шығып, бойын ғана емес, ойын сергітуді ойлап тұрады.
Бірде Димаш достарымен аңға шығады. Айналаны бір шалып келген соң, демалуға енді жайғасқан сәтінде салған жерден алып қабан тұра ұмтылады. Шапшаң қимылдап көздеп үлгерген Димекең қабанды мұрттай ұшырады. Салмағы 277 келі шығыпты. Сол қабанның басын жолдастары олжасы деп естелікке беріпті. Аңшылыққа әуес болған Қонаевтың музейде 9 мылтығы тұр. Дінмұхамед Ахметұлы Қонаевтың естелігінен: аңшылық ермек емес, кезінде кәсіп болды. 61 айлалы түлкіні 62 айлалы тазалат дейді атам қазақ. Біздікі аңшылық емес, серуен, сейіл деп айтуға келеді. Мен аңға шыққанда көп ойланам. Сол сейіл құрған сәттерде көбіне жанына барыс бір мылтығын серік еткен. Бөлшектерінің 18% лос 4 карабинімен біріктірілген. Мылтық түрі 1960 жылы шағын партиялармен, 1967-1990 жылдар аралығында арнайы сериямен шықты. Ал 1990 жылы өндірістен алынып тасталды. Ресей Федерациясында Ішкі істер министрлігінің ведомстволық емес күзет бөлімшелерінің қаруы ретінде қолданады. Қазақстанда карабиндерді Қазместпром мемлекеттік концернінің аңшылық және балық аулау зоологиялық кәсіпорындарының өндірістік бірлестігі жүйесінде жұмысшылардың жекелеген санаттары ұстайды. Барыс бір мылтығы 1960 жылы Ижевск машина құрылыс зауытында құрастырылған, салмағы 3 келі, ұзындығы 1030 мм. Патронның көлемі ұзындығы 5,9, диаметрі 39 мм. Брежнев 1968 жылы сыйға берген. Дінмұхамед Ахметұлы Қонаев бір естелігінде былай дейді: мен тәңір сыйға тартқан біраз жасқа келдім. Жақсыны да көрдім. Жан ауыртқан күндерді де бастан кешірдім. Ол менің ғұмырым. Бірақ бұл өмірді халықтан бөле жара қараған емеспін. Халқым ат жалын тартып мінген азамат кезден алдыма қойған бар арман, бар мақсатпен еншілес болды. Саған қалтқысыз қызмет еттім. Аманатыңа адал болдым. Соңғы демім таусылғанша еліме, жеріме қызмет өтуден талмаймын. Я, ол талған жоқ, қиянатқа барған жоқ. Ақтық демі қалғанша қазақтың қамын ойлады, елінің нағыз ері бола білді. Мәңгілік ешкім жоқ. Бәрінің дәурен өтеді, ал бір жәдігер бір ғұмырды баян етеді.